Енді бәйдібектіктер от шағып, күл шығарып, әуре сарсанға түспейді. Аймақтағы Жамбыл мен Шалдар елді мекеніне газ берілді. Салтанатты шараға қатысқан аудан басшысы жергілікті тұрғындарды құттықтап, газ жүйесінің лентасын қиды. 2014-2015 жылдары Бәйдібек ауданының орталығы Шаянға көгілдір отын берілген болатын. Қарқынды жүргізілген құрылыстың арқасында таяу арада тағы бір елді мекенді газбен қамту көзделіп отыр. Орталықпен іргелес жатқан Шалдар ауылының тұрғындары көптен күткен қуаныштарына қол жеткізді. Мынау елге жасалынған үлкен бір жақсылықтың белгісі. Мынау енді ойлаймын мен біз қазіргі біздің жастарымыз, қазіргі келіндердің бәрі бақытты себебі кешегі ата-бабамыз көрген қиындықтарды олар көрмейді. Жеңіл өмір сүруге жағдайлар жасалынып жатыр. Біз үлкен қуанышқа бөленіп отырмыз. Ол қуаныш мына бүгін әлеуметіміздің кәдімгі жақсарғаны, елдің кәдімгі әл-ауқатының жақсарғаны, соның дәлелі осы көгілдір отын болып отыр. Аудан халқын табиғи газбен қамту мақсатында қазынадан қомақты қаржы қаралған. Нәтижесінде Жамбыл ауылындағы көпшілікке көгілдір отын берілді. Енді тұрғындардың тұрмыс түйткілі ұмтылары анық. Көгілдір отпен ауылды қамтамасыз етіп отырсыздар. Рахмет аудан осы ауыл азаматтарына көп-көп алғысымызды айтамыз. Аналар атынан жақсылық жалғасын тауып берсін. Ауылды дамыту бүгінгі күннің басты талабы. Бұл туралы елбасының халыққа арнаған жолдауларында да жыл сайын айтылып келеді. Тапсырмаға сәйкес, Бәйдібекте ауылдың жағдайын көтеріп, көркейтіп көгалдандыру ісі қолға алынған. Газ құбырларын тартып, халыққа қолайлы жағдай жасау жұмыстары жүйелі түрде жүзеге асып келеді. Бәйдібек ауданынан Әйгерім Дәулетбекқызы, Ерлан Абзалұлы, Гүлмажан Молдадос, Тұран Ньюс.